Осыдан кейін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Көкшетау қаласына барды. Жаңадан бой көтерген индустриалды технологиялық парк те болды. Мұнда енді 25 түрлі техника құрастырылатын болады. Жобаның жалпы құны 3 миллиард 375 миллион теңге. Жаңа парк 6 гектар аумақты алып жатыр. Оның құрамына ауыл шаруашылығы техникаларын өндіретін ірі компаниялар енеді. Осылайша аймаққа қажетті түрлі техникалар өздерінде құрастырылмақ. Елбасы мұндағы техникаларды көріп, отандық өнімдердің қажеттігін айтты. Ақмола облысында орналасқан Қазақстанның агроинновациялық корпорациясы Ресей, Украина және Беларусьте ауыл шаруашылығы техникаларын шығаратын алпауыт зауыттардың Қазақстан аумағында ресми дилері. Сондықтан Көкшетаудағы индустриалдық парктен еліміздің ауыл шаруашылығына қажетті соңғы үлгідегі тың техникаларды табуға болады. Очень на хорошем предприятии работаете. Такого, как считал, не было раньше. Нет, нет. Новая профессия, новая работа, промышленность. В центре зерносеющего хозяйства, потребность есть. Берлок Жаксова. Дрозд.